Мен Бәйтерек орта мектебінің екінші А сынып оқушысы Әкремхан Рамазан. Абай Құнанбаев. Сұр бұлтты, сұр суық қаптайды аспан. Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тоңғаны ма, тойғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай қайырсыз. Шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу мамасап сейіл салып иін. Салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесін еліттіріп шуда жібін, жас апалар жыртылған жамедейін. Қастына қатарланып қайтса бермен. Астында ақ шомшы жүр ол бір керуен. Қай ауылда көрсең де жабыраңқы, күлкі ойын көрінбейді сел серуен. Кемпір шал құржан қағып бала дүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпа сүт демеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең, күзеу тозған от жоқ елдің маңы, тұман болар, жел соғар, шаң тозаңы, от жақпаған үйінің сыры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрысын заңы.